Good day, dear students. Today's theme is the phenomenon of diffraction, the principle of Huygens and Fresnel, the diffraction of parallel rays. You know that the wave properties of light are interference, diffraction, dispersion, polarization. This is the difference of light from the ray. What is it? What about diffraction? The optics starts from the Huygens principle and the diffraction, because Huygens principle is related to diffraction. What about Huygens principle? Every point on a wave front acts as a point of source. The wave front, as it develops, is tangent to their envelope. Кез келген оптикалық үрдіс бұл Huygens принципінен басталады. Толқын жететін әрбір нүкте екінші ретті толқындардың көзі болады. Бұл оптикадағы және толқындарға қатысты негізгі принцип. Енді сіздер білесіздер, толқынның негізгі қасиеттері бұл интерференция, дифракция, дисперсия, поляризация. Интерференция үрдісін біз өттік. Енді дифракция үрдісіне өтеміз. Here is wave versus particles, Huygens principle. Huygens principle is consistent with diffraction. Huygens principle бізде дифракциямен байланысты. Толқын жеткен әрбір нүкте екінші ретті толқындардың көзі болып келеді. Көріп тұрсыздар ғой, мынау толқын мына саңылауға жетеді, саңылаудан басқа толқындар тарайды. Бұл да соның көзі. Енді дифракцияның анықтамасына келейік. Various phenomena that occur when a wave encounters an obstacle or a slit. It is defined as the bending of waves around the corners of an obstacle or through an aperture into the region of geometrical shadow of the obstacle. Дифракция дегеніміз не? Дифракция жалпы толқындарға қатысты. Бұл толқындардың бөгеттерді орағытып өтуі. Бұл белгілі бөгеттен өткенде немесе саңлаудан өткенде пайда болатын үрдіс. Енді бұл жалпы жарыққа келгенде жарық кез келген бөгеттерден өте алады және саңлаудан да өтеді. Мысалы қараңыздар, мынау бізде solid disk дейді. Тұтас диск. Толқын мына бағытта тарайды, бірақ сол дискті орағытып өтіп, ол мына экрандағы кішкентай саңлаудан өтіп кете алады. Егер ол жарық толқын емес, жаңағы қарапайым сәуле болған жағдайда, ол мына дискке барып, экранға барып, қайта шағылып кететін еді. Ал бұл осы саңлаудан өтеді. Shadow бұл көлеңке, bright spot бұл жарық алмақ. Diffraction by a single slit or disk. Кішкентай саңлаудан немесе дисктен дифракция. The resulting pattern of light and dark stripes is called a diffraction pattern. Diffraction pattern, дифракциялық бейне. This pattern arises because different points along a slit create wavelets that interfere with each other, just as double slit wall. Енді әр түрлі бейнелер қайдан болады? Себебі мұнда екінші ретті толқындар пайда болады, және олар бір-бірімен интерференцияға ұшырайды. Енді қараңыздар, мына графикте бізде x бойымен синус тетта, y бойымен интенсивтік берілген. Енді мұнда синус тетта, көріп тұрсыздар ғой, максимал болады, егер бізде синус тетта 0 болған жағдайда. Және бұл негізгі график осындай түрде беріліп, максималдысын синус тетта 0-ге тең болғанда көрініп тұрады. Diffraction by a single slit. Бұл саңлау арқылы немесе диск арқылы дифракция. The minimum of the single slit diffraction pattern occur when. Бізде интерференция секілді дифракцияның
бейне, ол да максимум және минимум ретінде көрілет. Жарық жолақ, қараңғы жолақ. Енді бұның минимумы, минимум дегеніміз, яғни қараңғы жолақ, қашан пайда болады? Егер де синус тетта m лямбдаға тең болса, онда m 1, 2, 3. Егер осындай шартқа қанағаттандырса, онда бізде минимум, яғни қараңғы жолақ болады. Да, бізде өздеріңіз білесіздер, қайталап кетейік, жол айырымы лямбда толқын ұзындығы wavelength, difference of path, m, it is an order, порядок, ред. Diffraction, grating, дифракциялық тор, дейді, бұл арнайы оптикалық қондырғы, құрылғы. Дифракциялық тор, бұл пластинка, осы пластинкада бізде сызықшалар салынған, сол сызықшалардың белгілі бір аралығы бар. Бұл дифракциялық тордың периоды деп аталады. Diffraction rating. Дифракциялық тор. Equal consist of large number of equally spaced narrow slits or lines. Бір-бірінен ажыратылған немесе саңылаулардан, немесе сызықшалардан тұратын белгілі бір пластинка. The more lines of slits there are, the narrower the peaks. Енді мынау бізде дифракциялық бейне. Егер пластинкада сызықтар немесе саңылаулар көп болса, пиктар онда бізде өте жаңа узкі дейді ғой, narrow узкі, өте кішкентай болады. Мынау мысалы, мына бейне бұл дифракциялық тордың саңылаулар саны немесе сызықша саңдары аз, амында көбірек. Мынау сол пиктардың реті m тең 1, m тең 0, m тең 1. Дұрыстар ғой. Енді мынау негізгі дифракциялық тордың бейнесі. The maximum of diffraction pattern are defined by sinus theta equal m lambda pi d. This formula is the main formula of diffraction grating. When theta, it is the incident angle of light to grating. M, it is an order. Lambda, it is a wavelength. D, it is a period of diffraction grating. Мұнда theta, түскен жарықтың бұрышы дифракциялық торға. M, бұл реті. Лямбда толқын ұзындығы, D, бұл дифракциялық тордың периоды. Период дегеніміз екі сызықтың арасындағы қашықтық. Енді қараңыздар мұны. Көріп тұрсыздар мұнда 400, 700, 400. Мынау реті, мұн жерде 0-ші рет. Енді екі жаққа реттер қайталанады. Мұн жаққа 1, 2, 3, 4. Мұн жаққа да 1, 2, 3, 4. Енді әрбір жолақтың өзінің бұрышы болады. Толқын ұзындығы көріп тұрсыздар. Мұна жерде мысалы 400, 700. Мысалы астында мұнда спектралды құрылымы көрсетіліп тұр. Мұнда реті көрсетіліп тұр, көріп тұрсыңдар ғой. Енді дифракциялық торлар бізде қайда пайдаланады? Спектрометрияда, спектроскопияда. A spectrometer makes accurate measurements of wavelengths using a diffraction grating or prism. Спектрометр арқылы толқын ұзындығын есептеуге болады. Мұнда бізде дифракциялық тор пайдаланады. Мұнда көріп тұрсыздар, көз. Мұнда бір телескоп, мұны коллиматор, мұнау бізде дифракциялық тор, белгілі бір бұрышпен бізде сәуле түседі, және сол тордан өтіп, негізі бізде мұна source дейді, жарық көзден басталады, бұл коллиматордан өтеді, торға түседі де белгілі бір бұрышпен көзге бағытталады. Көп тұрсыздар ғой. Осы арқылы біз толқын түскен, жарықтың толқын ұзындығын анықтауға мүмкіндік болады. The wavelength can be determined by measuring the angle at which the light is diffracted. Енді қараңыздар, мына біздер мына бұрышты анықтай аламыз. Және осы бұрышты анықтап, мына формула арқылы лямбданы анықтаймыз. D ол берілген дифракциялық тор болғандықтан оның периодын білеміз. M бұл ретті, теттіні біз прибор арқылы анықтаймыз. Осы арқылы спектрометрде түскен жарықтың толқын ұзындығы анықталады.
Atoms in the molecules can be identified when they are in a seen gas through their characteristic emission lines. Егер бір газда жарық шығарса, онда сол газдың құрамын анықтауға болады. Себебі белгілі бір газдан жарық шығарса, онда спектроскопиялық құрам арқылы ол қандай газ, оның құрамы қандай екенін біз анықтауға мүмкіндік береді. Енді бұл қайталап шығатын болсақ, light bends around obstacles and the openings in its path, yielding diffraction patterns. Obstacle – бөгет. Жарық оның жолындағы бөгеттерден және кейбір бір саңылаулардан өзінің жолында орағытып өтіп, белгілі бір дифракциялық бейне пайда болады. Light passing through the narrow slit will produce a central bright maximum of width. Егер жарық кішкентай саңылаудан өтсе, оның жаңағы несі бойынша ол белгілі бір орталық максимумды пайда қылады. Негізгі тақырып осы, сұрақтарыңыз болса, қойларыңызды сұраймын. This is all theme, and if you have questions, you may ask me on forum. Thank you for your attention.